Армысыздар, эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Еркеплан Нұрпейсов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарын ашылды. Сенатор Амангелді Нұғманов еліміздің батыс аймақтарындағы жолдардың сапасын сынға алды. Атыраудағы Сарайшық Инвест Груп құрылыс компаниясының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Сенатор Амангелді Нұғманов еліміздің батыс аймақтарындағы жолдардың сапасын сынға алды. Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе облыстары жол сапасы бойынша рейтингтің соңғы орнында тұр, дейді ол. Депутат премьер-министр Әлихан Смайловқа жолдаған сауалында аталған өңірлердегі жолдарды республикалық бюджеттен қаржыландыруды, сондай-ақ құрылыс материалдарын жеткізу үшін Қазақстан темір жолы компаниясының жүк вагондарын уақытылы беруді қамтамасыз етуді сұрады. Автожолдардың сапасына қатысты сын көп, бірақ түзеліп жатқан мін жоқ. Қазынадан қыруар қаржы бөлінгенімен, ол ақша жол салуға жеткенше жолда жоғалып, ұстағанның қолында, тістегенің аузында кетіп жатады. Президент үкіметтің алдына 2025 жылға дейін жергілікті жолдардың 95%-ын жөндеп, салып, жақсартып қоюды тапсырғаны мәлім. Өкінішке орай орталықтан алшақ жатқан батыс аймақтарында бұл мәселе дұрыс шешілмей отыр. Сенаторлар Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе облыстары жол сапасы бойынша рейтингтің соңында тұр деп даурықты. Батыс өңірлерінің тұрғындары жолсыздықтан зардап шегіп келеді. Депутат Нұғмановтың айтуынша, республика бойынша жергілікті жолдардың 95%-ын жақсарту керек болса, жөндеуді қажет ететін батыс облыстарында жолдардың үлесі тым жоғары. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ресми мәліметі бойынша, Ақтөбе және Атырау облыстарында автожолдар сапасының үлесі 72%-ді құраса, ал батыс Қазақстан бұл көрсеткіш 96% деңгейінде. Салдарынан аталған өңірлердің географиялық орналасуына байланысты көліктік қатынастық транзиттік потенциалының көптігіне қарамастан, бүгінде жақсы және қанағаттанарлық жағдайда жолдар үлесі бойынша республикада соңғы қатарда қалып отыр. Сондықтан бұл аймақтарға қосымша қаржы қажет. Бүгінгі күні Атырау облысы бойынша 2023 жылға қайта жаңғырту мен жөндеуге 8,2 миллиард теңге бөлінген. Алайда қосымша 8,8 миллиард теңге қажет етіледі. Ал батыс Қазақстан облысы бойынша теміржол жүк вагондарының жетіспеулігіне құрылыс материалдары уақытылы жеткізілмей, салдарынан қаржыны игерілмей орын алып отыр. Ақтөбе облысы бойынша 2025 жылы жергілікті жолдардың нормативтік жай-күйін 95%-ға жеткізу үшін 1,5 мың километр жөндеу жүргізу қажет. Оған жыл сайын 25,6 миллиард теңге керек. Бұл орайда жергілікті маңыздағы автомобиль жолдарын дамыту үшін республикалық бюджеттен 13,5 миллиард теңге мөлшерінде нысаналы трансферттер мен қосымша қаржыландыру керек, дейді сенатор. Нұғманов үкімет басшысына жолдаған сауалында қазір жөндеу жұмыстары жүріп жатқан жолдарды республикалық бюджеттен қаржыландыруды, сондай құрылыс материалдарын дер кезінде жеткізу үшін Қазақстан темір жол компаниясының жүк вагондарын уақытылы беруді қамтамасыз етуді сұрады. Бұл аймақтарда жолдарды жақсарту жұмысын тездетеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда 2022 жылы өндірісте 200 адам қаза тапты. Зардап шеккендердің көбі өңдеу өнеркәсібі мен тау-кен металлургия кәсіпорындарында тіркеліп отыр. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, еңбек қызметіне байланысты жазатайым оқиғалар кезінде зардап шеккендер саны өткен жылы 2133 адамды құрады. Оның 18%-ы әйелдер. Өндірістегі қауіпсіздік мәселесі жылда айтылып талқыланады, бірақ ірі кәсіпорындарда жұмысшының қауіпсіздігіне ерекше көңіл бөлу мәселесі кенже қалады. Соның дәйегі кен өндіру орындарындағы апаттар. 2022 жылы өндірісте қаза болғандар саны 200 адамды құрады. Еңбек қызметіне байланысты жазатайым оқиғалар кезінде зардап шеккендер 2133 адамды құрап отыр. Жарақаттанудың ең жоғарғы көрсеткіші Қарағанды облысында сақталуда. Себебі бұл өңірде көмір шахтасының өндірісі бар. Өкінішке орай облыстағы ArcelorMittal компаниясына қарасты шахталарда апатты жағдайлар жиі орын алып кетті. Кеншілердің өлім жітімі де артып отыр. Одан әрі Шығыс Қазақстан облысы, Ақтөбе, Павлодар облыстарында тіркеліп отыр. Қазақстандық жұмысшылардың еңбек қауіпсіздігін қамту үшін қабылданып жатқан шаралар көңіл қоншытпайды. Еңбек заңдылығын тексеретін еңбек инспекторлары тапшы. Кәсіпорындарда орын алып отырған әр оқиға бойынша еңбек инспекторлары тексеру жүргізеді. Кінәлі тұлғалар жауапкершілікке тартылады. Зардап шеккендердің көбісі тау-кен металлургия кәсіпорындарында, құрылыс саласында, коммуналдық шаруашылық кәсіпорында тіркеліп отыр. 2022 жылдың қорытындысы бойынша 200 адам қайтыс болды.
А ол, оның алдында, неге, жылдың көрсеткішіне қарағанда, тепе-тең болды. Неге сен алды 2021 жылдың қорытындысы бойынша, қайтыс болған адамдардың саны 2201 адам болды. Өндірісте қауіпсіздік шараларының сақталмай жұмысшылардың жиі жарақат алуы, кісі өлімінің тіркелуі, жазатайым оқиғалардың орын алуына кім кінәлі? Зерделегенде соның 70%-дан жоғары, ол енді жұмыс беруші кінәлі болады. Сонда не істеген ол жұмыс беруші? Жұмыс беруші ең алдымен ол қайғылы жағдай неден болады? Қайғылы жағдай сол ана жұмыс істеген жерлердің қолайсыз болуы. Қолайсыз болуы. Не болмаса бағанағы жұмысшыларды уақытында оқытпауы. Оларды кәдімгі керекті жабдықтармен қамтамасыз етпеуі. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше өңдеу өнеркәсібі жарақат алу қаупі жоғары сала болып отыр. Өткен жылғы жазатайым оқиғалардың 26,8% осы салада тіркелді. Екінші орында тау-кен өндіру өнеркәсібі тұр. Онда зардап шеккендердің 20,8% жұмыс істеген. Жазатайым оқиғалар саны ең аз сала ауыл, орман мен балық шаруашылығы жарақат алғандардың үлесі 2,9% құрайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Президент Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапары барысында әлемдегі ең ірі мұнай-газ конденсатты кен орындарының бірін игеріп жатқан Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг BV консорциумының жұмысымен танысты. Және Ақсай қаласындағы жастар ресурстық орталығында өңірдің белсенді жастарымен кездесті. Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг BV компаниясының бас директоры Джан-Карл Рюйдің айтуынша, Қарашығанақты кеңейту жобасының 2021-2024 жылдарға жоспарланған алғашқы кезеңінде 5-ші газды қайта айдау компрессормен басқа да өндіріс нысандарының құрылысы жүріп жатыр. Жобаның бұл кезеңінде 970 миллион доллар инвестиция құйылып, 3500-ге жуық адам жұмысқа тартылған. Ал жобаның 2023-2026 жылдарға жоспарланған келесі кезеңінде 6-ші газды кері айдау компрессорының құрылысы жүргізіледі. Бұл кезеңде 735 миллион доллар қаржы жұмсалып, 1300 жаңа жұмыс орны ашылады. Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг BV 1998 жылдан бері өңірдегі әлеуметтік инфрақұрылымдық жобаларға 754,5 миллион доллар бөлген. Бұл қаржыға Батыс Қазақстан облысы бойынша 16 аурухана мен емхана, 3 дене шынықтыру спорт кешені, 34 мектеп пен балабақша, театрлар және мәдени орталықтар және басқа да инфрақұрылымдар салынған. Бұдан соң мемлекет басшысы Ақсай қаласындағы жастар ресурстық орталығына барды. Мұнда жергілікті тұрғындарға бірнеше бағыт бойынша қызмет көрсетіледі. Атап айтқанда, орталықта болашақ коворкинг алаңы, айлы қайырымдылық дүкен жұмыс істейді. Ниет санатындағы жастарды жұмысқа орналастырумен айналысады. Жастарға қызмет көрсету орталығы да бар. Орталық мамандары жасөспірімдерге өмірде түрлі қиындыққа тап болған жандарға психологиялық көмек көрсетеді. Президентпен жүздескен жастар өздерінің жетістіктері туралы баяндады. Бөрлі ауданы Успен елді мекеніндегі мектеп балабақша кешенінің директоры Асылған Қарамысов қалада білім алғанымен ауылды көркейту үшін туған жеріне оралып еңбек етіп жатқанын жеткізді. Ауылда туу өсіп, жоғары магистр білімді алғаннан кейін ауылда еңбек етіп жатқан жастардың бірімін. Сіздің енгізген жобаларыңызда ауылды көркеңдету, қала балалары мен ауыл балаларын білімін теңестіру бағытында жобаларды ұсындыңыз. Біз жастар ауылды көркейту бағытында аянбай еңбек ететін боламыз. Құрметті президент мырза, мен Золотая Анастасия. Ұлттық неміс 9-шы сынып оқушысымын. Үздік аттестатына үміткермін. Мен республикалық Абай мұрасы байқауына және тіл біздің байлығымыз байқауына қатысып, бас жүлдені жеңіп алдым. Мен осындай болашағы жарқын елде дүниеге келіп, білім алып жатқаныма өте қуаныштымын. Президент еліміздің болашағы өскелең ұрпақтың қолында екеніне тоқталып, мемлекет еңбекқор жастарға олардың идеялары мен ұсыныстарына әрқашан қолдау көрсететінін айтты. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев дарынды жастарға жол ашу керек екенін жеткізді. Әрқашанда іскер адамдарды, етітірді жастарды біз қолдай береміз. Бұл біздің негізгі мақсатымыз, негізгі саясатымыз. Сонымен қатар президент Ақсайға осыдан 23 жыл бұрын келген еске алып, қазір қаланың көркейген, көшелері ұқыпты, таза екен атап өтті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Маңғыстау облысында есірткі қылмысымен айналысатындардың саны азаяр емес. Жақын күндері үйде есірткі өсірген маңғыстаулықтар анықталса, кеше мефедрон салынған 30 бума мен 33 жастағы азамат ұсталды.
Ақтауда 31 және 41 жастағы екі ер азамат үйде есірткі өсірумен айналысқан. Олар 22 шағын аудандағы тұрғын үйде ұсталды. Аталған қылмысқа байланысты облыстық криминалдық полиция басқармасы жедел іздестіру шараларын жүргізіп, тінту барысында үйден 17 түп есірткі затына ұқсас зат, екі жарықтандыру шамын және 4 тыңайтқыш тауып тәркіледі. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 300-ші бабы 2-ші бөлігі құрамында есірткі заттар бар өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді заңсыз егіп өсіру бойынша Ақтау қаласы полиция басқармасының сотқа дейінгі тергеп тексеруін бірыңғай тізіміне тіркелді. Сонымен қатар 9 наурыз күні көрші шағын ауданнан 33 жастағы азамат ұсталды, одан мефедрон салынған 30 бума тәркіленді. Қазіргі таңда есірткі психотроптық заттарды анықтау бойынша сот сараптамалық зерттеу тағайындалды. Қарлығаш Құрамысова, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін Маңғыстау облысынан. Атыраудағы Сарайшық Инвест Груп құрылыс компаниясының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Тұрғындардың соңғы тиынын жинап алғандар қаладағы 4 бірдей баспананың құрылысын аяқсыз қалдырған. Үлескерлердің дені су жаңа пәтерге 2020 жылы қоныстануы керек еді. Алаяқтардың арбауына түскен Бұқара ақшасыз әрі үйсіз қалды. Енді кінәлілер жазаланса дейді. Қазір зардап шеккен адам саны мен шығын көлемі белгісіз. Айта кетейік, былтыр өңірдегі 2 биыл 4 тұрғын үй кооперативінің үстінен қылмыстық іс қозғалып, сотқа жолданды. Қазір қылмыстық кодекстің 190-шы бабымен көзделген алаяқтық фактісі бойынша тергеу амалдарын жүргізуде. Осы аталған кооперативтердің салымшыларына, яғни үлескерлеріне қазіргі таңда үндеу жолдауда. Қандай да бір алданған азаматтар болса, міндетті түрде департаменттің тергеу басқармасына хабарласуға жетті. Ақтөбелік полицейлер ерлі зайыпты интернет алаяқтарын қолға түсірді. Өткен жылдың қазан айынан бері басқа өңірден келген ерлі зайыптылар танымал сайттардың біріне жоқ тауарды арзан бағамен ұсынып, халықты алдап келген. Алаяқтардың әрекеті туралы арна тілшісі айтып береді. Нигде не работая, потому что с маленьким ребенком очень тяжело куда-либо устроиться. Некому оставлять маленькое 9 месяцев. Второй 2,5 года дети учатся в школе. Ей 7 лет. Так как я нуждалась в денежных средствах. Был видеода әйел өз ісіне өкініп, ақыры зардап шеккендерге барлық ақшаны қайтаруға уәде берген. Ақтөбелік полицейлер интернет алаяқтарды анықтады. Бірнеше жәбірленуші бірден құқық қорғау органдарына алаяқтардың құрбаны болдым деп арызданған. Тергеушілер анықтағандай, қарағандылық жас ерлі зайыпты сайтқа жарнама жариялап, адамдардан жоқ тауар үшін алдын ала төлем қалған. Ақтөбе облысы полиция департамент криминалдық полиция қызметкерлері интернет алаяққа күдікті ерлі зайыптыларды ұстады. Қазақстан аумағында жиһаз және алтын бұйымдарын сату туралы жалған хабарландыру орналастырып, арқылы интернет алаяқтық жасады деген күдікке келтіріліп отыр. Олардан банк карталары тәркіленді. Онда жәбірленушілердің ақшалай қаражаттары аударылып отырған. Сондай-ақ жәбірленушілерге хабарласып, ұялы телефон және сим карталары тәркіленді. Полицейлерге тағы бір интернет алаяқтық фактісі туралы арыз түсті. Ақтөбе тұрғыны Инстаграм әлеуметтік желісінде қаскүнемдердің құрбанына айналғанын айтқан. Пинка примета кезет интернет дүкенінің парақшасында өзіне фирмалық кроссовкаларға тапсырыс берген азамат алдын ала 90 000 теңге аударып жіберген. Бірінші күннен кейін сатушы тұтынушымен байланысқа шықпаған. Қазір тәртіп сақшылары екі бірдей алаяқтық фактісін тексеріп жатыр. Тауарлар мен қызметтер үшін алдын ала төлемді талап ету интернеттегі алаяқтықтың ең көп тараған схемалары бірі болып табылады, дейді полиция өкілдері. Тәртіп сақшылары халықты қырағы болуға, егер сізге шынымен бір өнім ұсынылып жатқанда сенімді болмасаңыз, алдын ала төлемді жібермеуге шақырады. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Жомарт Құдайбергенов, Мирболат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Оралда кәсіпкер Еркін Мұханғалиевті өлтіргендер ісі бойынша процесс қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық сотта әлі жалғасуда. Бүгін судья айыптыларды тыңдады. Руслан Қожантаев пен Тұрлан Амангелді өз қылмыстарын ішінара мойындады. Алайда олар адам өлтіргенге дейін өзара сөз байласқан жоқпыз деді. Сот залында видео түсірілімге рұқсат бермегендіктен өзге ақпарат туралы мәлімет жоқ. Ал үкім шамамен сәуір айының басында жарияланады деп күтілуде. Олар аяусыздықпен адам қанын мойындарына жүктеген үшін 10 жылдан аса уақытқа темір торға тоғытылатын болады.
Уралда қалалық соттың судьясы Нұрлан Ғубашев қайтыс болды. 55 жастағы ер адам жұмыс орнында өзін жайсыз сезінген. Жедел жәрдем қызметіне шақырту 10 наурыз күні сағат 9:48-де түскен. Оқиға орнына жеткен дәрігерлер судьяны аман алып қала алмады. Сот жүйесінің жоғары білікті маманы Нұрлан Ғубашев атышулы істерді жүргізген. Тергеу сотының төрағасы лауазымында атқарыпты. 9:48 утра. Жедел жәрдем станциясына қалалық соттан хабарлама келіп түсті. 1968 жылы туған азаматтың денсаулығы сыр беріп, есінен танып қалған. Науқас жедел жәрдем көлігі жеткенше қайтыс болды. Батыс Қазақстан облысы аудандарында оқушылар мектепке уақытында жете алмай жүр. Телеарна редакциясына Бәйтерек ауданы Горбунова ауылының тұрғындары жүгінді. Мектепке сабаққа бару үшін олардың балалары көрші ауылға бару керек, бірақ оқушыларды тасымалдауда қиындықтар туындауда. Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданы Горбунова ауылында мектеп жоқ. Сондықтан оқушылар көрші Махамбет ауылына қатынап оқуға мәжбір. Елді мекендер арасындағы қашықтық 10 шақырымнан асады. Бірнеше жыл бойы балаларды жолаушылар газелімен тасымалдап жүрді, бірақ көлік жарамсыз болып қалған. Двери, значит, получается, неплотно закрывается, это как страховка у них получается. Ну как это так, на проволоке дверь, перевозка детей, автобуса. Чехлов этих не было, уже и чехлы у нас вот здесь, понимаете, все красиво. А под чехлами там что творится? Вон, видите? Атаналар көліктің жиі бұзылатынына наразы. Бұндай жағдайларда балалар қашықтан оқытуға ауыстырылады. Бірақ интернеттің әлсіздігіне байланысты үйден білім алу мүмкіндігі де жоқ көрінеді. Газель, который перевозит детей. Автобус үнемі бұзылады. Сабаққа қатынау қиын көлік болмағандықтан сабақ онлайн өтеді. Бірақ интернеттің сапасы нашар, соған сай балалардың білім алуы төмен. Аудандық білім бөліміне көлік қажеттілігі туралы хат жолдадық. Олардың айтуынша көлік тасымалына қаражат бөлінбеген. Алдағы уақытта қаржы бөлу жоспарда деді. Ақпан айында ата-аналарға жаңа автобус беруге уәде берілді. Алайда бүгінгі дейін жағдай шешілмепті. Кездесуге Махамбет ауылы мектеп директорының орынбасары келді. Ол қазіргі кезде жаңа автобусқа барлық құжаттар дайындалмағанын айтты. Ескі газет біздер енді осы жағдайды түсіндіріп, районға бізге ескертіп айтылды. Оларға біздерге қазір деген осы бірінші кварталда беріледі деді. Новый автобус, өзіміздің біздің водитель барып, өзі барып, бір күн оқуын өткізіп, бәрі новый автобусын танысып келді. Енді біздерді қастық автобуздан бір проблемесі қалып тұрғаны, бізде страховка. Анан болтық бір мектепке берілмейді, ол автобус деген 34 мектепке берілді, сонын страховкасын күтіп отырып біздер. Енді осы айтты, осы наурыздың аяғына қарай берілетті бізге. Наурыз айының соңында оқушылар үшін 21 жолаушы орны бар баз маркалы жаңа автобус бөлінуі тиіс. Сонымен қатар интернеттің тым баяулығы мәселесін шешу әзірге қарастырылмай отыр. Дана Трау, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42, телеарнасы. Мектеп оқушысы Ақтөбедегі 4 университетті миналады. Полицейлер бір жылға жуық уақыттан кейін осындай жалған хабар берген ланкестің кім екенін анықтады. Өткен көктемде төтенше жағдайлар қызметі дабыл қаққан еді. Қылмыскер қаладағы оқу орындарының электронды мекенжайларына жарылғыш заттар қойылғаны туралы хабарлама жолдаған. Сол мезетте бірден 4 университеттің оқытушылары мен студенттерін шұғыл эвакуациялауға тура келген. Артынша барлық қоңыраулар жалған екені белгілі болды. Әділкештің ізіне түсу оңай болған жоқ. Бір жылға жуық іздеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде жалған ланкес ақтөбелік емес екені анықталып отыр. Күдікті көршілес Батыс Қазақстан облысында тұратын 10-шы сынып оқушысы болып шықты. Бұл ретте полиция өкілдері атап өткендей, заң бұзушылыққа жол берген жасөспірімнің әрекеті үшін оның ата-анасына ерекше жауапкершілік жүктеледі. Әрі ата-анадан ірі көлемдегі айыппұлдан бөлек төтенше жағдайлар қызметінің шығыны сот арқылы өндірілмек. Школьник дал признательные показания. Полицейским изъят компьютер. Оқушы жасаған әрекетін мойындады. Полиция компьютерді тәркіледі. Айта кетерлігі, құқық қорғау органдары осы бағыттағы қылмыстарды анықтау және ашуға арналған соңғы техникалық құралдарымен жабдықталған арнайы бөлімшелерді құрды. Ақтөбе облысының полиция департаменті ланкестік актісі туралы көрінеу жалған хабарлау 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына кесілетінін ескертеді. Сондай-ақ бұл ауыр қылмыс болып саналады. Ақтөбеліктерді су тасқынынан құтқару үшін бюджеттен 300 миллион теңге бөлінді. Су тасқыны жағдайына байланысты облыс полицейлері қызмет көрсетудің күшейтілген режиміне көшті. Олардың міндеті су қоймалардың жағасында орналасқан саяжай үйлердегі ұрлық пен тонаудың алдын алу. Ақтөбені тасқын су басты. Көліктер көше бойындағы суда қалқып жүрген көріністер пайда болды. Арықтар да суға лық тола. Тасқынға қарсы күреске барлық күш жұмылдырылған. Соңғы күнде қала көшелерінен 20 мың текше метр су шығарылса, 2 шақырымға жуық арық тасартылды. 2 күн ішінде су тасқынына қарсы штабқа 300-ге жуық қоңырау түскен. Су тасқыны
наурыз айының соңынан басталатын еді. Биыл көктем қаламызға ертерек келді. Дайын болған кезде дайын болдық. Осы себептер жаңағы қазгидромет мәліметтеріне сәйкес себебі тез еріп, соған жаңағы ас машиналарымыз үлгермей қалып жатыр. Тасқын қаупі әсіресе саяжай аумағында сезіледі. Тұрғындар саяжайды былтырғы көктемдегідей тағы да су басады деп қорқады. Өткен жылғы тасқын жойқын болып, ағыс қорғаныс бөгеттерін бұзып өткен. Нам оградки поставили, эти оградки, эта вода у нас. Ол жерлерге қоршаулар орнатылды, бірақ ағыстың қаттылығына байланысты қоршаудан көмек болмады. Көршілер бірлесіп өз беттерімен орнатып шыққан еді. Тиісті мекемелерге қоңырау шалдық, дабыл қақтық. Өкінішке орай құлақ асатын адамды таппадық. Штаб бау-бақша қауымдастығының аумағында орналасқан, қазір су қоймаларының бойында құм үйінділер салынуда. Құтқарушылардың айтуынша, тіпті ең таяз өзендердің өзі жағасынан асса, жайылмаларда орналасқан үйлерді су басуы мүмкін. Погода изменчива, поэтому сложно. Ауа-райы құбылмалы, сондықтан не болатынын болжау қиын. Өткен жылы 29 наурызда адамдарды қарлы бораннан құтқардық, ал 1 сәуірде плюс 15 градус болды. Тасқын су күрт жайлады. Тәуекел аймағында барлығы 12 елді мекен қалды. Құтқарушылар су басу қаупі бар аймақтардың үстінен ұшақпен бақылап көрген. Байғанин ауданындағы еріген су шайып кеткен көпір қалпына келтірілді. Яғни жағдай тұрақталды. Қазіргі сәтте полиция қызметкерлері күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Төтенше жағдай орын алған мезетте эвакуация болған аймақта тәртіп сақшылары ұрлыққа жол бермес үшін бос тұрған тұрғын үйлерді бақылауға мәжбүр. Су тасқыны жағдайына байланысты облыста полиция департаментінің жеке құрамы қызмет өткерудің күшейтілген нұсқасына ауыстырылды. Полиция департаментінде гарнизонның жеке құрамының жеке қорғану құралдарымен қамтамасыз ету және халыққа құтқарушыларға қоғамдық тәртіпті сақтауға және жолдар жабу бойынша жәрдем көрсету бойынша дайындығы тексерілді. Облыста әлі де температураның ауытқуы байқалады. Кеше түнде термометр -10 градусқа дейін төмендесе, қазір сыртта +3. Еріген суды сору жұмыстары әзірге тоқтатылды, бірақ қар тазалау жұмыстары жалғасуда. Бүгінге дейін Ақтөбе көшелерінен 200 мың текше метрден астам қар шығарылған. Айым Мүсілменова, Эльмира Рахмешова, Жомарт Құдайбергенов, Мирболат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. КНС-19 станциясының қақпасы тағы да жабылды. Осылай деп, ассенизатор көлігінің жүргізушілері арнамызға кезекті шағымын жеткізіп отыр. Станция жұмысына көңілі толмаған жұмысшылар қандай әрекет жасарын білмейді. Екінші жұмысшы ауылы шағын ауданда орналасқан Нәжістөгу станциясы неліктен жұмысын тоқтатқан? Тілші сюжетінен білейік. КНС-19А станциясының жұмысына қатысты жағдай өткен жылдың күзінде орын алған болатын. Жүргізушілердің айтуынша аталған мәселеге қайта тап болып отыр. Бір айдан бері жөнді жұмыс жасамаған станцияның жағдайы шынымен де мүшкіл ме? Әлде жауапты мекеменің кезекті лажы ма? Дейді ассенизатор көлігінің иелері. Биыл қызмет үшін ұсынылатын баға шарықтады. Ал Сашаған кентіне қатынау жүргізушілердің қалтасына артық салмақ салатын көрінеді. Водоканал, канализационный станция, жауап дейді. Біздер водителін таңдамайды ол. Біздер. Неге жауап дейді? Авария бір жерінде. Бір айда екі рет болады ондай. Водителдер таңдамайды. Ағай сөйлеп кетті ғой. Жағдай естіп отырсыз ғой. Қымбаттап кетті. И қалған жителдер өздері сөйлеп тұрса, ашады. Былайынан ашпайды да? Былайынан ашпайды. Шопырлар тыңдамайды ғой. А біздер ішіне істей алмаймыз. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшылығының мәлімдеуінше КНС-19 станциясы апатты жағдайда жұмыс жасап келген. Қазіргі күні реконструкциядан кейін станцияда жаңа сорғы құрылғы орнатылуда. Әрі көлік жүргізушілері бұл жұмыстан хабардар болыпты. Алайда жауапты мекеме өкілдері жүргізушілер жолдың шалғайлығын сылтауратып шағымдануды әдетке айналдырып отыр дейді. Әнуар Әркенов Нәжістөгу станциясының болашақта бұл аумақтан көшірілетінін мәлімдеді. Сейчас у нас на КНС-19-та насос орнату жұмыстары аяқтала келді. Біз 2 күн жаңа сорғы құрылғының қызметін бақылайтын боламыз. Оған дейін ассенизатор көлігінің жүргізушілеріне нәжіс қалдығын Сашаған кентіндегі немесе шаһардағы өзге станцияларға төгуге жолдадық. Жалпы екінші жұмысшы ауыл ауданындағы станция жеке тұрғын үй аумағында жақын орналасқан. Бұл талапқа сай келмейді. Сондықтан болашақта орнын ауыстыратын боламыз. Жыл басында Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиевтің қатысуымен өткен облыстың қоғамдық кеңес отырысында кәріз желілерінің жағдайы талқыланған еді. Қаладағы станция
жағдайларды сөндеуден өткізу мәселесі назарға алынғанды. Тіпті бюджеттен ауқымды қаражатты бөлінген. Олай болса жауапты мекемелердің жұмысын сынғалмай, қолдан келсе қоныштан басқан дұрыс. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Олег Писаренко, Александр Грабрев, ТДК, Қырғы Екатерина. Батыс Қазақстан облысында жұмыссыздардың қатары азаяр емес. Ал кәсіпкерлер қызметі көңілден шығар білікті жұмыскер табалмайтынын айтады. Бүгінде өңірде тұрақты кәсібі жоқ 16 мың адам нәпақасын әр саладан іздеп сенделіп жүр. Бір қызығы 4 жылдан бері осы көрсеткіш өзгермепті. Тілшіміздің материалында толығырақ. Еңбекпен қамту орталығының дерегенше, бүгінде бос жұмыс орындары мыңдап сыналады. Әсіресе дәрігер, инженер, аспаздар мен мұғалімдерге сұраныс жоғары. Бірақ жұмыс берушілер лайықты маман таппай жүр. Ағылшын тілінен, музыка пәнінен, дене шынықтыру жағынан, самооборон жағынан мұғалімдер керек болып жатыр. Келетін жаңа мұғалімдер талапқа сай келеді, бірақ практикалары жоқ. Оп жоқ. Сол жағынан байланысты. Негізі жұмыс деген адамға екі қолға бір күрек қашанда табылады. Бірақ көбі бейнетке толы қара жұмыс, жалданып жүк тасу немесе ауланың мұзын ойып, қар күреу, әлде көлік жу. Тіпті қолыңыздың ебі болса да жиһазды бұзып құрастыруға да болады. Бірақ мұның бәрі уақытша, сондықтан табысы да тұрақты емес. Табысы тұрақты болмаған соң Хамит Мұхамбетовтың банктерге берешегі бүгінде миллионға жуықтапты. Осының кесірінен бір кездегі дене шынықтыру пәні мұғалімінің өзі мамандығы бойынша жұмысқа орналасуы мүмкін болмай отыр. Елуден асқан адамға тіпте қиын жұмыс табу. Ал енді мысалы мен өз қарабасым қазір қандай жұмыс болса да талғамаймын. Жабылмай қалған мынау несием бар. Миллионға таман. Официально жұмысқа кіретін болсам, менің уже 200 мың айлығым болатын болса, 100 мың ұстап отырады. Мысалы, 100 мың айлық болатын болса, 50 мың ұстап отырады. 50 мың теңгемен, мысалы, мен қалада күн көре алмаймын. Шенеуніктер мұны қойлар талаптың жоғарылығымен түсіндіреді. Яғни жеке кәсіпкерлер білікті маманға айлықты аз төлегісі келеді, ал жұмыстар жалақысы көп болғанын қалайды. Оқу орындарын жаңадан тәмамдаған азаматтардың жұмысқа орналасуы өте қиын. Жұмыс беруші ол кісіден жоғары білімді, үлкен еңбек тәжірибесін талап етуі әбден мүмкін. Осындай проблемалар еңбек нарығында жиі кездесіп жатады. Бүгінде жұмыссыздарды қайта бейімдеп оқыту және өз кәсібін ашам дегендерге түрлі мүмкіндіктер қарастырылған. Орал қаласында 3900 жұмыссыз адам тіркеуде тұрған көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК, Қырғы Екатерина. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе www.tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Ауарайының демеушісі пешеход супермаркеттер желісі. Пешеход супермаркеті бұл тиімді бағалар аумағы. Сауда жасауға қош келдіңіздер. Біз сіздерді күн сайын сағат 9:00-ден 21:00-ге дейін мына мекен жайлар бойынша күтеміз. Ауарайының демеушісі пешеход супермаркеттер желісі. Пешеход супермаркеті бұл тиімді бағалар аумағы. Сауда жасауға қош келдіңіздер. Біз сіздерді күн сайын таңғы сағат 9:00-ден 21:00-ге дейін күтеміз.